Саламатсыздар ма? Шапалақ соқпай ақ қойсаңыздар болады, қонған кезде соғасыздар. Мына қазір адам толсын, бірден ұшып кетеміз. Ха! Деп қоясың. Өйтіп тұрда прикол да. Былай ғой, қазір менің есімім Азамат Назаров, осы борттың капитаны боламын. Кабинаңызда микрофонға айтасыз ғой. Қойшы. Иә. Микрофон бар ма, не? Иә, бар. Ана ескі самолетта болған жоқ та. Қазір. Не, мындай қазір микрофон бар ма? Раз, раз, бір, екі, бір, екі. Караоке бар ма? Ана жақтан айта керек та. Қазір. Қойшы, серьезно айтып отырсың ба? Отлично, микрофон бар ма? Иә. Құрметті жолаушылар, сөйлеп тұрған борт капитаны Азамат Назаров. Біз дәл қазір жерден 10 мың биіктікте ұшып бара жатырық. Жерге қарамаңдар, бастарың айналып кетуі мүмкін дейсің ғой. Бірер минуттардан соң сіздерге тамақ және сусындар ұсынылатын болады. Алкогольді сусындар ішіп, қуып кетіп жүрмеңдер, түсіріп кетемін, маған бәрібір. Е, қалжыңдасың, Азеке. Е, қалай? Кім? Бұрынғы таныстарым ғой. Бұрын автобус айдайтын. Молодец, ұшқыш болып кетті, прикинь. Мына жерден жайлап өт, сосын тормоз бас, жай жай айда, жай. ГАИ ұстап алады қазір. ГАИ? Қалжыңдасың, Азеке.